Мен бүгін үйіме рум-тур жасайтын боламын. Менің арнама қош келдіңіздер. Және де рум-турды бастамас бұрын маған тіркеліп және де лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Мынау котелок. Де олар заттарды мен таппадым, короче. И мынау отыратын. И мынау кішкентай балдардың секіріп ойнайтын жері. Ал мындай болса лифт, короче, сондай. Мындай болса құлпынай, сондайлар тұратын жер. Ал бұл болса сүт ысытатын, мінекей. И сосын мынау стакан. И мынамен тамақ дайындап жүре береді. Мынау кішкентай балаға, мынау болса мамасына. Мынау ең кішкентай баласына, почти шақалақ қой. Соған арналған орындық. Ал мынау болса ванна, күнге денесі қызып кетпеу үшін осындай кремдерді жағып тұрады. И мынау шампунь үлкендерге арналған. Ал мынау болса кішкентай балдарға арналған шампунь. Және де мынау шақалаққа. И мынау стиральный машина. Бұған не деуші еді? Атын ұмытып тұрмын. Бұның аты порошок. И сосын мынау көпіршіктер шығаратын, и бұның дым пайдасы жоқ. Енді мен екінші этажға кеттім. И және де мынау баласын жатқызып алады, памперсін ауыстырады, короче, осы жерде. Ал мынау болса кішкентай баласынікі. И мынау болса киімдері. Мынау, короче, подругасымен түскен. Мынау мамасы мен папасы. Мінекей, бұл үйдің кілті. И сосын бұл егер де жуырған кезде осыны киіп алады. Ал мынау осы үтік. Ал мынау болса қызынікі. Бұның киімдері бар. Және де мынау карточкасы, мінекей, көрініп тұрған шығар. И сосын мынау сумкасы, мынау баласы. Мінекей, екі сумкасы бар бұның. И бұның киімдері осы жақта тұрады. Ал мынау болса үлкен қызынікі, мінекей, киімдері. Және де мынау ободогы. Ой, кешіріңіздер. И сосын мынау қар, короче. Мынау болса ойыншықтары. Не көрсетіп шығайын. Мынау болса гүл. Типа бұл тасты, бұл гүлді, короче, теңізден әкелген. Мынау болса, короче, мынаны салсаң, өстіп істейтін, короче, осындай. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.